Тарнак темір дене монархы және гуман құбыжықтардың патшасы. Артқа қайырылған шашы, аппақ киімі мен шапан тәрізді жамылғысы оның тәкаппар, менмен болмысын айқын көрсетеді. Адамзатты менсінбеуі де соны күшейте түседі. Тарнак басқа монархтармен бірге билеушілермен ежелгі соғысты түпкілікті аяқтау үшін пайда болады. Ол адамдарды өзінен төмен санайды, сондықтан Сун Джинудың бар болуы оны ерекше ашуландырады. Дегенмен қарсыласының күшін бағалай алатын тактикалық ақылы бар, сол себепті Джинумен тікелей шайқасудан қашқан. Қабілеттері мен күшіне келсек, Тарнак өте қуатты. Ол ес дәрежелі аңшылардың көбін оңай жоя алады және оның мана деңгейі елестету қиын деңгейде өте жоғары. Билеушілермен сансыз шайқастардың арқасында ол мол тәжірибе мен стратегия жинаған. Оның ерекше қабілеттерінің бірі телепатия, яғни ол басқа монархтармен ой арқылы байланыса алады. Оның негізгі ұрыс тәсілі темір дене техникасына негізделген, ал рухани денесін ашқанда ол өзінің шынайы түріне ұқсас құбыжық гуманоид големге айналады. Дегенмен ол монархтар ішінде әлсіздеу саналады. Өзінің шектелген мүмкіндігін ол тәкаппарлыққа беріліп, Томас Андреге шабуыл жасағанда және Беру мен Биллион ұйымдастырған тұзаққа түскенде көрсетті. Сол шайқаста ол қаза тапты. Соған қарамастан, оны жеңу үшін сериядағы ең мықты үш кейіпкердің бірігуі қажет болды. Мұндай нәтижеге жету екінің бірінің қолынан келмейтін ерлік. Арнада Соло Либеринг анимесінің 3 және 4 сезондарының не болатынын мангасы арқылы толық ашып көрсетемін. Алдағы оқиғаларды жіберіп алғың келмесе, қазір арнаға өтіп жазыл.